Бас қазақстан облысында шаруа қожалықтарынан игерілмей жатқан жер телімдері қайтарылды шыңғырлау ауданының прокуратурасы 90-нан астам жер телімінің бос жатқанын анықтады бір шаруа 4 жылдан бері егістік жерін игермеген талдаудан соң ауданы 1400 гектар болатын 4 жер учаскесі мемлекетке қайтарылды қала ауданында да заң бұзушылықтар анықталды аумағы 8000 гектар кадастрлық құны 22 миллион теңгеден асатын 5 жер учаскесі мемлекетке қайтарылды пайдаланылмаған жер телім енді басқа мұқтаж азаматтарға беріледі айта кетерлігі өңірде 25 гектар жайылым тапшылығы бар